Сәлем, балалар! Мен сендерге Айым деген қарындасым жайлы қызық әңгіме айтып бергім келіп тұр. Тыңдауға дайынсыңдар ма? Ендеше бастайын. Айым өте ақылды және өнерлі. Ол ән айтқанды, билегенді және сурет салғанды ұнатады. Бірақ бұзықтық көп жасайды. Мысалға, ол тығылып жарға сурет салып тастайды. Айымның бір жағымсыз әдеті бар. Ол тентек болғанды жақсы көреді және бірдеңе бүлдірсе, жасаған ісін ешқашан мойындамайды. Керісінше, басқаларға жала жаба салады. Балалар, әне, Айымның өзі де келе жатқан сияқты. Айбол, мен сурет салғым келіп тұр. Қағаз берші. Жарайды, мінекей, ала ғой. Айым, сен тағы жарға сурет салып тастағансың ба? Жоқ, ол мен емес. Жаңа мысық келіп, құйрығымен бояп-бояп кетті. Қап, ата-анамыз ренжитін болды ғой. Тағы не болды, Айым? Мен жаңа су ішіп тұрғам, қоян келіп, стақанды қағып кетті. Ол құлап, сынып қалды. Ой, ішім пысқан-ай. Ой, ой. Бұны тағы кім жасады? Қайдан келіп қалғанын білмеймін. Кірпі келіп, тікенектерімен жыртып-жыртып кетті. Енді ата-анам ашуланатын болды. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Мәссаған, түн болып қалыпты ғой. Ой, шаршағаным-ай, мен жатып ұйықтап алайын. Сен кімсің? Мен түстер ханшайымымын. Мен сені түстер әлеміне апара аламын. Барғың келе ме? Ол жерде өте қызық. Иә, иә, әрине. Ендеше тыңда, Айым. Сен мына шартты орындауың қажет. Сен еш сөйлеп, дыбыстамауың керек. Сені ешкім байқамауы керек. Келістік пе? Жарайды, жарайды. Түстер ханшайымы мен Айым түстер әлеміне келсе, жаңа өзі жала жапқан жануарлар жиналып, Айымға жала жауып жатыр екен. Оның еш жасамаған бұзықтықтарын сол жасады деп жануарлар жарыса Айымға жала жауып, шулап жатыр екен. Айым ақталғысы келіп, ашуланып, қайта-қайта сөйлегісі келеді. Қалай ол? Қойсаңшы, мен емес ол. Айым, сөйлеуге болмайды. Ой, балалар, түсім екен ғой. Мен бір жағымсыз түс көрдім. Менің тентек болып, жала жауып, жасап жүргенім дұрыс емес екен ғой. Қандай жаман! Жасамағанды жасады деп жала жапқан дұрыс емес екен. Мен қателік жасаппын. Мен енді бәрін түсіндім. Балалар, тентек болуға, біреуге зиян келтіруге, жала жабуға болмайды екен. Мен енді олай жасамаймын. Сендер де олай жасамаңдар.